Жалғастырамыз. Жас отан, жастар қанаты 2025 жылға дейінгі жастар отанға бағдарламасын әзірледі. Аталған бағдарламаның бағыт бағдарлары айқындалып, индикаторлары белгіленді. Түркістан облысында да өңірлік деңгейде жастар отанға бағдарламасы әзірленіп жатыр. Осы ауқымды істі жүзеге асыру, жол картасын толықтыру үшін басқармаларға бірлесіп жұмыс істеуді ұсынамыз, деді Бисен Дәулетұлы. Осыған орай басқарма басшылары мен өкілдері өздеріне тиесілі бағыттарды дамыту бойынша ойлары мен ұсыныстарын жеткізді. Жиынның қорытындысы бойынша облыстық адами әлеуетті дамыту басқармасы Түркістан облысындағы өзге тілді мектептерде мемлекеттік тілде оқытатын сыныптарды ашу бойынша жұмыстар жүргізуді ұсынды. Түркістан облысы стратегия және экономикалық даму басқармасы мен қоғамдық даму басқармалары дипломмен ауылға бағдарламасын ауылдардағы маман қажеттілігіне қарай ұсынуды қолға алмақ. Облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы аула клубтарын дамыту және спорттық іс-шараларды жүйелі өткізеді. Сонымен бірге жастарды жұмыспен қамту серпін бағдарламасын насихаттау, жастардың сапалы білім алуларына жағдай жасау және өзге де мәселелер бойынша ұсыныстар айтылып, хаттамаға енгізілді.